Балаңыз жөтеліп қоймай ешқандай дәрі көмектеспей жатса, менде екі әдіс бар сіздің балаңыз жөтеліне көмектесетін. Соның біріншісі сахарды ертіп аламыз, қоңыр болғанша осылай ерітіп аламыз. Мені осылай бұны жақсылап қоңыр қылып ертеміз. Мені бұлай қоңыр қылып ерген сахарды жылы сүтке құйып араластырамыз ергенше. И соны балаңызға ішкізесіз. Ал екінші тәсіліміз ол жұмыртқаның сарысын стаканға саламыз. Оның үстіне жарты шай қасық сода, бір шай қасық араның балы, таза араның балы, бір шай қасық сливочное масло сары-май, және үстіне жылы сүтті құйып араластырып балаңызға бересіз.